Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге бүгін мен Қуаныш, мен қасымда Әділет пен Нұртас. Амандасып. Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге. Ассалаумағалейкум достар. Осы біз бүгін бір блоктың екінші бөлімін түсіретін боламыз достар. Мен өзім жаңа бір блоктың бірінші бөлімін түсірген болатынмын. Ал мен бастаймын видеомды. Алтын. Короче, достар, Ей, біз алтын. Оны қолмен сындық. Бәріміз жауып сындырамыз келіңдер. Деревянный киркамен издеп бара жатырмын ғой. Қолмен айдаймын. Ой, сындыр ары сен деревянный. О. Қаш болды, мен сындырамын. Кет. Кет. Көтім о. Нұртас. Қолыңа мечін түста. Мына уже меч жасап алған ғой деп эле. Мен жасап алғанмын ғой, көке. Бір-біріңді өлтірмеңдерші. Алиса. Сөйлей береді. Ей, Моде, төбелеспе. Қой. Ей, сандық! Железный меч! Достар, ей, картошканы ала алмай қалдым. Піскен картошканы жейді. Ей, Моде, өлтірмейміз е. Железный меч. Қашады. Ей, көттерін беремін. Ой. Көке менің артынан кетті ғой. Күтейін бұл. Нақтысын алындан. Ей, қашыңдар е. Блок, мен сындырамын, е. Иә, сен Сендер жер тәуитіңдер. Ош. Осындай видео болып жатыр. О, көмір. Біз бітірейік. Ей, сықылмайды үйде. Тас осыдан ұрып жүрші. Кетейін. Аңғып тұрсың ба, ей? Нұртас, қойын. Көт, боқ, бұқа. Мен емес, Нұртас ол. Немене бар? Алисаң сөйлейтін болып кеткен. Кешем, кетейін. Сандық! Не бар екен? Железный меч! Ей, штау железаны. Әкеңдер маған кирканы. Железный меч ұстап кеттім. Мә, достар, ебать сынды болып жатыр нақты, е? Білмеймін. Е, болды, қырылмаймыз. Қырылмаймыз. Енді барып көтіңді айырам. Көтің құстай. Қырылмаңдар, болды, қырылмаймыз, қырылмаймыз. Еш, мен қайда шықтым? Е, мен мына сандық сындырдым, болды, енді. Не істеңдер енді, өздерің біліңдер не істейтінін. Е, боқтама, е. Қайда кетті, болды. Ой, Мынаны салып тастайық. Тамақ 16:32 болды, енді. Нұртас, мен сындырам дедім ғой, болды. Сен біреуін ғана сындырыңдаршы. Мен сындырам. Мен? Кетейік. Кетейін, кетейін. Пайына жет, бала туды. Баланы қайра дедім, сен айырма. Кетейін. Достар, мынаның бәрін реттеп алайық. Қышымы? Все, все, все. Дайындап қалыңыз. Мен ағаштың үстінен шығатын. Біресе басқа, біресе басқа. Менде уже 55 ағаш бар ғой. Е, Нұртас кетті, ұра бермей. Мен жай ғана блок сындырып, уже 55 ағаш жинап алдым ғой. Ой, молодец, қайсың маған керек уақытында? Деревянный ма? Е, мынандай құры немен жасайықшы? Құры ана немен? Жермен. Мә, менде жер бар. Әкке мен дәуіте беремін. Мә, алып тастау бар екен. Мә. Мә, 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 саған шамшы. Мына жерді дәуітіңдер кеңдерін. Бірінші орын көрмегендер болсаңдар, көрмегендер болса, астына түсіп қарап кетіңдер. Ох ты, железо. Топормен алып жатырмын ғой. Мен емес, Нұртас, е, өтірік айтпай. Немене Нұртас, Алиса сөйлей береді. Алиса сөйлейді екен. Әділет, әділет деп сөйлеп жатыр ғой жата. Ой. Үй салу керек ей, болмайды мынау. О, ағаш өсті. Ей, мод қайда? Ош, мен ағаштың үстінен шықтым. Мына мод дұрыс жасамайды бар ғой. Мен ағаштың үстіне жүремін. Ей, малсың ба мына аяқта ғой? Артында мал. Сен Нұртас, сол мал деген сөзіне жауап бересің ба? Иә. Сол көтіңді бір ақ айырам. Боқтамаймыз, боқтамаймыз, қыздар, қыздар. Е? Бұға? Сен? Кеттік, айырамыз ба? Бүгін айырамағанына біраз болды. Не дейсің, е? Нұртас, сен ше не деп қоясың? Ол сандыққа кіріп кететін жаман ше? Қалайсың? Ой! Мен отырмын ғой. Ой, сандыққа кіріп кеткен. Ей, менен енді. А, ойбай, мынау сен ба? Көттер қысыңдар ше бұл де. Қазан, мен жерде өтемін. Үй салу керек бізге осы серияда хотя. Мә, анан қарап төрт бұрыш қалай төрт бұрыш болып кеткен. Бірақ та қазатын жер мынау ма? Кеше мен қазам дедім ғой. Ой ма, Абзал? Мен де қазамын ғой. Нұртас, мен қазам дедім бірінші. Мен қазбаймын деген кезде қазасыңдар екеуің. Кетіңдер, мен бірінші қазамын. Ух, дейді, давай қаз. Гүл саламыз. Отыра берсін. Ағаш бар екен достар бізде. Ағаштың бәрін жинап алайық. О, сиыр шықты. Молодец. Сиыр шықты. Ана жақта қора бар, мен сақ қойғам. Сиыр дейді. Нұртас. Кет. Құлайды ма? Беш. Бос шешеңге. Нұртас. Мен емес. Анау немене лақтырды? Топырақ. Барыңдаршы. Маған ағаш керек. Ағаш керек па? Мә. Ар жаққа тұр. Мә, мә. О, молодец, үй салу керек маған. Топырақ бар ма? Топырақ бар, болған. Мә. Жаман-жаман тастардан да салсай. А? Мынандай тастардан. Ай, Нұртас, жерді дәуітпеші жаман тастармен. Ей, бәрі бар. Не бәрі? Түкке керек емес болса, тұра берсін сандықта. Жердің бәрін быт-шыт қылып тастайды олар. Лава керек қазір бізге генерация жасаған. Нұртас бәрі біледі. Мына жақты лучше дәуітші сен. Топырақ жоқ. Топырақ қандықтан сұра. Әлі топырақ жоқ па? Мына жақтарға үй саламын ғой деймін достар. Железамды әкел. Нұртас, железамды әкел. Ағаштар өспейтін бәле екен. Немене қанша ағаш болып кетті бізде, қарашы мына жан жақтың бәрін не көрем? Көке, бір тау тасын егер можно? Менде жоқ. Жаса. Өзің жаса ғой. Достар, мен мына жақтан сала беремін. Ей, мен қанша болып кеттім? 1, 2, 3, 4. Мен бірінші қазам дедім ба, болды. 5, 6. Нұртас көтің. Ош, сиыр шықты. Ұрма, ұрма, ұрма. Қораға апар. Қораға итеріп, итеріп апар. Қора жақта жүрсе, ана сандыққа тиіп өзі ақ барады. На, жапырақ тасын жүрсе. Сындырып тасташы. Менде екі тал изумруд бар. Қаяқтан ол? Сандықтан. Жаза. Міне сандық шықтым. Қара. Видеоға көрсетіп жіберейін. Болды. Сындырып тастадым ғой мен. Болды, болды. Ойбай, не болды? О, көті боқты. Ана жерді айттым ғой, ана жерді сен не істемейді, блок. Мә, топырақ беремін, жауып тасташы. Бір жүресіңдер деп айттым ғой. Нұртас, сен анда не үшін бұғақ қойдың? Мен емес. Сен қойдың ғой, өтірік айтпашы. Тоқта. Ана жерге не істемеңдер, блок қоймаңдар деп айттым ғой. Мә, мына жерге бір тал қоя салшы. Екеуміз бақырғанымыз ютубқа кететін болды. Иә. Достар, бақағандар үшін лайктарын басыңдар. Просто күтпеген жерден пайда болды. Мә, мына саженсті екпеңдерші вообще. Мына ішіне сақпаңдаршы. Екпеші ана саженсті. Надоел. Тоқ. Ол үшін егейін десең, онда жерді дәуит. Сосын ек. Бак, прикинь, на жұмыр қатын бар ғой, ағаш тез сындырады екен. Топаз. Қойлардың жүнін қырқып алшы, ұйықтайық. Жасадым деп айтпайсың ба? Менде 16 тауып піскен картошка бар. 16, ана сандықта тоже бар. Ана төсек жасашы дұрыс ешек. Бағым ба айтпайсың ба? Жасаған емес ғой. Осындай коробка достар дәуітеміз алдағы уақытта да. Осыны дәуіту керек. Шықпа, шықпа. Бір ой шығып кетті. Ой. Ой, көті боқ, қамай енді. Өздері қамалып. Генератор жасаймыз, жеги. Баба ма? Иә. Менде ито железный кирка бар. Менде жоқ. Менде ито піскен нан бар. Нұртас сиырды алып кет бар. Сонда келгенсің ғой. Мына чөз ағаш. Мынаның ішіне мен заттар саламын. Мінекей бір ағаш екен ғой. Достар, мен полын және крышасын осымен жабатын боламын. Оны орманның ағашы деп ойлаймын енді. Аңдары. Немене, немене? Мынаның ішіне Ана жаңбырды алып тастайықшы, достар. достар. Достар, мына жаңбырды алып тастайықшы, мына бәсе жаңбыр ұнамайды. Сендерге ше. Алып тастаңдаршы жаңбырды. Вообще ұнамайды. Давай. Сделай. Әділет. Анан қарашы, Әділет. Нұртас ойнамай алып тасташы. Бош. Сенімен ойнап тұратын менде уақыт жоқ. Қашан болады? Төсек жасашы, Нұртас. Сандықта тұр. Ой, сандықта тұрған не істің да? Ой, жәллә, крипер. Айбай. Неше зат құлаттым да? Сандық бұзылды ма? Иә. Әділет. Ой, жәллә. Бір блок қайда? Қаши. Бір блок қайда? Әне тас тұр ғой. Ебать мен. Бабам құлап кетті ма? Баба? Бабам құлап кетті. Менде, менде. Заттар кете ма не? Заттар кете ма? Сандықтан түсіп кеткен ғой. Заттар кетпей ме, кете ма? Сандықтарды басқаға көшіріңдер ше. Соны көшіріңдерші, крипер шықса опасно екен. Иә. Ана жерге бекер не істемедім ғой мен. Нұртас көшір сандықтан. Ой, қойды бір ұрып тастағансың ғой. Полын салып жатырмын. Өзі ғой келген бірақ. Мен кінәлі емес. Қойды өлтірген. 10 сандық бар, 10 сандық. Енді мына Мына үйге құй, үйге құй. Құй? Иә, құй деп. Әкелші ғой. Да, не жасайын деп ма? Верстак қайда? Верстак жоқ. Ош, сандық. Не ойлаймын, Не бар екен ағаштың. Нұртас, верстак. Менде. Жоқ менде. Мына сандықтар Нұртас көшірсей. Күтші, салып алайын заттарын. 2 төсек дайын. О, алтын аламыз. Жеги. Алтын аламыз. Так. Алтын алдым мен, менде алтын бар. Мен не жасайын дедім, мынандай жасайын дедім. Сиыр кетейін ғой, сенің қоралы. Ананың бағы ақтан шығып отыр. Шықпай ақ қойдым. Ебать, менде 3 тау железный. Мына алып тастаңдаршы. Сандық қайда? Мен железный ағашты саламын. Сандық үйде. Менде железный қылыш керек па сендерге? Менде бар. Мына топырақ саламын, Мына нотас, мында сенің заттарың бар. Үй салады. Ой, үй салатын дейді. Менде 3 тауым уж. Прикинь. Ух ты, мынандай печка маған ұнайды. Ме. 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 Ағаш өсіп кетті ғой. Достар, біз ай печканы аламыз. Осы печка тез қайнатады бар ғой. Қай печка? Мына тамақты қайнатып көрейікші. Сандықта тұрған ба? Міне. Әй, дұрыс салдым ба мен? Жоза, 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 неғып қайнатпайсың сен? Бір печка тез қайнатын еді. Ой, білмеймін. Ұмытып қалдым қай печка тез қайнататынын. Ағаштарды сразу жинап аламыз. О. Мына мод жартылай істейді, жартылай істемей ме бірдеңке? Көке, маған бір тасына кирка ұршы. Давай. Сынайын деп қойды кирка. Тасный кирка ма? Нұртас, мен саған кет дедім. Кет. Ойбай, жүрмін. Так, изумрудтар қайда? А, мен аны не ұмыттым ғой. Жедел шықса. Ей, Кука, мә, саған аяқ киме. Мә, саған железный аяқ. Мен саған бердім. Кетейік. Қайсы? Киркам сынды. Жоқ менде. Мә. Мә саған. Ойбай, қанша ұн ұрғансың? Білмеймін, әйтеуір. Неше ұн ұрғансың ба? Таң атты. Ой, мына мод неғып істемейді, жынды ма? Міне. Кука, сен видео түсіріп жатсың ба? А, иә, видео түсіріп жатырмын. 17 минут болды. Үндемей отыр. Так, енді Мына жерге кім бас жасамай ағаш қойды? Нұртас, Мен емес. өтірік айтпа. Қуаныш қойды, жаңа крипер жарғанда. А, мен қойдым ол жерге. Айттым. Сандықта түсіре. Топырақ көп. Мешіт салып кеткенсің Мен ғой. емес. Әне Қуаныш қой. Мына жерге топырақты әкеп қойыңдар, е. Екі көті боқш. Әкеп қойыңдар. Топырақ бар ма сандықта? Тұр ғой. Қайсы? Ойбай, тауық мына. Ей, мына. Оған ресурстар тұрады бұған. Верстактың. Ей, сандықта тұр. Сандықта қарайын. Жаңа көзімді ашып тұрып қараймын. Бә, мынандай. Жоқ. Сиырларды не істеймін ба? Қырқып алайын ба? Мә. Қызыл сиырларды. Так, мә саған. Эй, Топырақ жоқ па? Әне, 8 топырақ. О, таң атты ғой. Телепорт ете салайық. Мә, мына жер ағаштың бәрі не болып кетті. Нұртас, саженецтарды жұлып тасташы. Бергеші, екеуміз жұлып тастаймыз. Нұртас, сен бір. Не қоғамға пайдаң жоқ, не Кукаға пайдаң жоқ, не істеп жүрсің? Сол ғой. Ох, железо. Қанша железоң бар екен? Менде ма? Иә. Лопата керек па? Сердце, жүрек, лопата, керек. Так, менде Темір, піспеген темір. 6 железо бар, піскен 6 железо бар. Так. Маған ағаш керек, Әділет. Бәрі бар. Бәрі бар, қай ағаш? А? Нұртас үйде сықырмайды, қанша Маған рет кең. Мә. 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 О, красавчик. Астанда ағаш. Мә, Кука, тас керек па? Тас бар, иә, жақта. Тас та қой. Ка, мен мына жаққа екінші бөлме саламын, достар. Екінші бөлме салып тастайын, ә? Салып тасташы. Ну ничего страшного. Чау, чау, чау. Так, достар. Ка, мен мынаны бүйтіп, ка, тоқта, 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 тоқта. Симпа полюбила, полюбила, она его половина. Симпа полюбила. Қойшы. Подписчиктерім боқтап жатпасын. Менде 8 ақ подписчик. А? 8 ақ подписчик. 8 подписчик. 8 түрлі боқты сөз айтты сен. Не боласың? Ешек боласың, одан басқа не боласың? Қыдың қысады. Қыспайын, ақтыққа. Ақтамай. Тұрамын. Тода. Короче, достар, мен мына жерді бүйтіп жауып алайын, сосын мына жерге бір нені салып тастайын. Қазір міне осында тұрып көрсетемін. Ұмытып кетпесем егер де. Тұр былай. Міне осындай болып тұр, қазір көресің міне. Ой, жәллә. Короче, достар, міне мен мынандай қылып жасап қойдым. Міне, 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 енді төбесін жаба салуым керек, иә. Мына екеуі, мына екеуі скелетпен қырылып жүр. Бір скелет шығады, иә, қарда жүреді. А, баяу беріп тастайды ше, сол қырылып жүр ғой ана екеуі. Е, Кука, келші, үш жақта бе? Мен күректі алып тұрам. Сен Сен топорды алып тұрасың ба, кирканы алып тұр. Мына төбесін жауып тастайын. Ей! Достар, видеоны жатса лайктарын басып подписаться етіп кетіңдер. Кука, кешей. Е, мен салып тастайын да. Ой, мә. О, түлкі. Бұны. Нұртас байғұс жерге алды. Әдемі келеді. Міне осындай достар бөлме шықты енді білмеймін. Қазір. Ой, жәллә. Құлата салайықшы. Е, Тоқтай, түлкі жүр ғой. А? Түлкі жүр ғой. Енді түлкін, түлкі шықпа. Кука, сен мә, топор. Менде бар топор. Қаш, ей, қаш мен. Мен күректің орнына атқарам. Сен топордың орнына атқарсаң. Смело топормен қазып атамын ғой. Ей, қазба мына. Топормен сындырып тастаған қалай кетті? А, киркамен сындырсаңдаршы ананы. Кирка. Топорым әлі кеткен жоқ мен шолтам. Кім я, міне енді бір рет кетті ғой. Сандық. Ойбай, не деген мынау? Ай, мә, көтіп алып кетті анау бәрін. Мә, мен о-, а! Ей, ей, қорықпа! Неғып? Басын. Ба, ұрайын ба? Көт бокс. Менде де қар бар. Кука, сақтан, менде сенен көп. Қазым, қазым, қазым. Бетіңде қар бар. Е, мен сиыр, бір сиыр жүрдім ғой. Қайсы? Етін алшы, етін алшы, қақты. Е, мына түлкі жүнді ма? Түлкінің аузында не бар екен? Көт боқта. Қалайсың, түлкі? Менде 3 стак бар. Мына қойлар не болып кетті мына аяқ? Е, қайсы? Қошқар. Келей. Е, анау не болып кетті? Әділет бәле. Қайсы? Немене? Алауы шығып кеткен ғой. Сразу алтын алып жібергенсің ғой. Сандық, сандықтың төбесіне Е, қалай шығып кетті? Мен ашып үлгермей қалдым ғой. Сразу ашып бар ғой. Менде 2 алау бар. Ойбай, мен 21 топырақ дейді ғой. Мен жерге кетемінші. Анан ал Нұртас. Ал ананы. Киркаңмен бұз Нұртас, астындағы тасты. Бұз аны. Жей, мен кеттім, жерде өтем. Давай, давай. Давай, мен қазайын бұл жолы. Намаса қандай ресурстар шыққан? Ох, түш. Түлкі үйге кіріп кетті. Чозы тамақтар бар. Менде алтын көп. Е, бат 24 топырақ дейме, Әділет, мә. Мә, Әділет. Анан осы жаққа ағаштар егейік, давайте. Е, мынау қайсың маған жағаласпаққа? Мә. Нормально. Ой. Сәлем айтпа. Жиырма үш не бар ғой. Піскен картошка. Ебі. Соны лақтыру керек па? Ух ты, лазурит шығып жатыр ма? Лазурит бағана бері шығып жатыр. Мен білмеймін, вообще бірінші үйде де қалған болған мен. Оның 2 скелеттің несі бар? Несі? Сүйек. Ойбай. Е, суды әкеш. Менде су жоқ. Менде су жоқ. Сандықта тұр ғой. Сандықта су жоқ. Өтірік айтпашы, Нұртас. Суық не аласың? Ой, әкесі. Ой. Ей, қаш. Алтын. Ей, қаш. Мен мен инвентарым толып қапты ғой. Сен бар, онда инвентарыңды алып кел. Давай, давай. Мына төсектерді алып бастайыққа қоятын. Артыңда жатыр, Әділет сен. Әділет, су артыңда жатыр. Е, мынаны бүйтіп реттеп қойыңдаршы. Тамақ пісіреміз, давай кеттік. Картошка жарты етеміз. Әділет. Нұртас, қоймашы. Не, картошка жарты етіп жатыр. 15 сандық. 15 сандық дей ма, е ма? Е, факел бар ма айтпақшы дей? Ол сәбіз бар екен ғой, хотя бы екі. Мен мұнда көмір саламын. Анау неғып піспей тұр? Е, мынандай не шықты? Ақ, тьфу дейтін. Қарма. Тьфу дейтін лама ма бірдеңке ғой? Лама, лама. Е, чё? Е, мына сандықтың ішінде 20 топырақ не істеп жүр? Білмеймін, көрген жоқпын. Бәпше. Бәпше десең. Нұртас, неменең сынды? Бас киімім сынды. Та, бір төсек бар ма? Бір төсек бар ма? Так, мен не істейін деп жатырмын? Қызылдақ кетті ғой. Дауыстан шығарыңдаршы. Дауыс шығарыңдаршы, мынау қызылдақ кетті ғой. Нұртас, маған кетпен істесеңші. Ой, кетейін. Так, неғып қырылдап кетті мынау? Е, ой, жынды ма? Атпа маған. Картошка. Не ма, мына достар, сендер естіп тұрсыңдар ма? Дауыс шығарып алыңдаршы. Ей, Естілмей қалсын. Естілмей қалсын. Ей, қойшы, Нұртас. Досым дос, қатты емес. Слишком қатты емес. Қырылдап отыр. Ай, аю, аю, аю не істейді біздің не? Алтын алып кеткенсің ғой. Мынаны достар, бір жерге орналастыру керек. Мында орналастырамыз да. И мында. А, мына су құю керек қой да. Е, бергендер мынандай эффект шашып аламыз. Мықты эффект екен бұл. О, мына қара. Егін егіп қойды балалар. Е, бергендер мында не істейміз, е? Бір Ей, дауысын азайтыңдаршы, бұл құлағым ауырып кетті. Мықты эффект жасаймыз, бергендер, Әділет. Мынау мықты эффект. Әділет, берген. Теңдер. Ана қара, е. Тоқтап қандай эффект екен? Берген, енді біздің ударымыз мықты. Аха, қаяқта? Вообще урон алып тұрған жоқ қой. Ой, Ой, Әділет, мен ашшы да. А? Не? Ей, қолыңмен. Ақ қолмен ба? Слабость, Нұртас. Бізге берілген күш. Қайсысы? Тағы. Жарты қапыдан аласың. Ей, құтырма! Ой, көп аз. Ал, лама қайтып шықты да үстіне. Е, үстінде жетел бар ма? Е, мына өртенбей кеткенсің, қара. Қаза берейік. Ой! Ах, ешак осы тиісіп кетті ма бәлем? Жап-жақын болып кетті ғой экран. Так. Ой, үстіне жақын кетті. О. Е, кетейін, алдына шықпашы. Мына лед сындырсаң, су шығатын еді, мынау неғып шықпайды? Осы мұз жанына лава қою керек қой. Мынандай сандық шыға береді, шыға береді, костер дейтін. Костер, екінші костер. Әділет, ведро бер. А? Ведро. Не? Керек. Ой, лаваны бар ғой. О, түлкі шықты жеге. Ана аузына бірдеңе салып алды. Сен оның алдында қандай болсын керек? Білмеймін. Қарма бірдеңе. Я, анада садақ боялған. Өліп қалыпты. Е, мынау. Маған тиісіп кетті еще. Е, әкеш маған топырақ е. Мә. Әділет, лаваны қайда қоямын? Мә, 20 топырақ бердім саған. Лаваны қайда Әкеш қоямын? маған. Ой, неғып тигізіп кетіпті ғой, жынды ма? Мә, әкеш. Ей, лаваны әкеш. Лаваны әкеш. Лаваны әкеш. Әкеш, әкеш. Қазір жасаймын десе. Ука. А? Так, тоқта. Қазір сен генератор жасаған келе ма? Иә, алып кел давай. Мен мықтымын. Әке, ведро. Давай, алып кел. Мен генератор. О, мынау не? Неғып келіп тұрмын? Ей, тиіспе. Қаш. Менде 12 алтын бар. Мына бір кастрюльді ала қояйын. Сосын Е, алайын. аю кіріп кетті ғой біздің қораға. Е, ана түлкілерді өлтіреді. Аюды өлтірдіңіз. Аю біздің жауымыз. Ой, жәлеп кетейін ақ. Еба, мына қораны өту керек. Ә, мұз шықса енді. Мұз шықпайды ғой. Неғып? Қырсыққанда бар ғой. А? Генератор жасамайын деймін ғой. Жазып кетесің ғой. Кондерді алып кетесің ғой. Костер деші, кондер емес. Тоба. Ой, жәлеп, пісігіл нахуй. Ей, тоқтағызы мына жақта бізді. Осы. Сен қосып отырсың ба? Манадан бері қосып отыр. Бір сағатқа Ой. жақындап қалды уже. Ой, Ана баяғыдан тұр ма? бір сағатқа да жап жақын. А, мен маған. Мен боқтап отырмын ғой. Мынау мынау неғып егілмейді бұнда? А? Мынау неғып егілмейді шынында ма? Қырсық кетеді. Нам. Ей, ебать, бір мұз шығыңдаршы. Алтын, айма алтын сақтайық. Ой ма? Ой, жәлеп, аю шықты. Бізге ана не жасауға болады? Аю шықты. Ей, тоқта, тоқта, тоқта. Тоқта, тоқта. Нұртас, қазір генераторды құртып аласың. Түш тұр. Түш тұр, иә ма? Міне, сандық толып кетті. Блин. Тоқтамай. Түспе. Су айналсай. Мына жақта бірдеңке өмірі бар. Ой, сол. Достар тырылдап Ей! тырылдап атса. А, Нұртас, түс, түс, генератор. Лаваны аш, аш, аш. Тоқта. Ей, мен боқ қоюым керек астына. Тоқта, тоқта, тоқта. Мен боқ қойдым ба? Ей, Ей, қаши! Әкеш, мен ондайды мастермін. Ой, Ей. Ой. Е, мен Нұртас, топырақ астына астына қарай секірді қойып кетші. Істеп көрейін. Тоқта, ол үшін қаши! Лаваны құйып, қайтадан. Так, Қашы, Ука. Мен сындыра берейін. Мен Ух, Ох, ерлеп, мынау не істеп жүр мынау? А, Нұртас па? Мен зомби деп отырмын ғой. Қойдым ғой деймін, қойдым ғой деймін, қойдым ғой деймін. Қойдың ба? қоймады. Қоймады. Басқа жаққа қойып тастаппын ғой сосын. Қай жаққа қойыптың? Білмеймін. Е, болды, Нұртас. Красавчик. Ойбай. Лаван қой енді. Е, топас. Лаван қой. Е, Видео қанша минут болды деп ойлайсың ба? бір сағат. Жоқ, Ой, 35. жәлеп, мынау несі нахуй. Ей, боқтамаса, осы 35 минут кетіп жатыр ғой. Бір сағат. Мен. Чё там? Ей, мұны не скелеттер Надоел. Өлтірамын. Мен ұрып не? Ой, Екеуің мен падыр атып жатсыңдар ғой. Мен кеттім ғой мен. А, лаваны жауып тастайын. Ей! Лаваны жауып тастайын. Мұз деген сындырасың. Мұз не ғой? Ол үшін 4 блок. Не істеу керек? Генератор жасаймыз. Генератор. Азат білесің бе? 4 блок жасауым керек генераторды. Әйтпесе лаваның обсидиан блок болады. Онда блок қойма, қазір криппер шықсын. Жынды зат. Ол үшін қалайсыңдар? 4 блок лаваны алыстатуым керек. Ол үшін 4 блок қазасың. Нұртас, Ей, кім скелет? Мә, здесь осы скелеттер бар ғой. Так, 1, 2, 3. Кетейін бе? О, міндет сындар. Қойды топырағын. Ей, сындырма! А, мынау ма? Мынаны ма? Ал. Анда астын сындыр, жынды ма? Астын сындыру керек мына жерде. Міне, енді ана жерді алып таста. Тоқта, тоқта, тоқта. Ей, жоқ. Ана лаваны ала тұршы. Лаваны ала тұр, ала тұр, ала тұр, ала тұр. Қазір, су бар ма? Ей, лаваны Нұртас сен алдың ба? Иә. Айма, қоя алмай қалғансың ғой. Блок па? Да, ана астына бір блок қою керек бізге. Тоқта, тоқта, ей, ей, тоқта. Тоқта. Астына блок қою керек. Тоқтасай! Астына блок қою Тоқтасай. керек мынаның. Давай, давай, қой сол жерге, сол жерді сындырасың. Қой астына блок. Ей, ебан сындыр. Келмей жоқ. Е, Нұртас, а, ведро лава бар ма? Ведро лава бар. Ой, лава дептің ғой. Кәдімгі челек, бос челек су. Бос Алып келші, челек а, ведро. Берші, берші, берші. Ай, жоқ, күтті қоя алмай жатсың. Кеттім ана, алып келейін. Пока что. Е, сумен қойып алайық, сумен қойып алайық. Е, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Мына қойып алайын. Тәй, тәй, Мына қойдым. балапаным Өзім қойдым. асқан. Ана суды алып ана жаққа қоя салайын мен. Әйтпесе су бір ақ та бізде. Қаш, қаш, қаш. Су өз бір ақ та, суды құртып алмашы. Сумен Иә, ана лаваны жаққа құртып алмашы. Ана жаққа кеттім. Опа. Смело. Ана жерге, мына жерге астына бір блок қоясыңдар да. Енді ана жерді тоқтау керек. Тоқта, тоқта, тоқта. Ой. Ей! Дос. Мен де нем бар? Ана жерге блок қойшы, Нұртас. Төбесін сындырамын. Ал. Болды. Енді Асты болды. кімнің ми жасамайды? Тас кімнің? Топырақ қойсын. Давай енді жаса. Генератор. Генератор. Давай лаваны құй. Қазір тоқта, ана лава келіп алсын. О! Біз де қиналып жатыр мен. Ана суды алып келейін. Дик, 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 дик. Е, генератор басқа жаққа жасаймыз ба, не істейміз? Суды алып келейін, ә, мен. О, сәміз пісті. Ә, сумен істейік пе? Нені? Ананы, Ей! генератор. Мына сәміз неге екі үш бермейді? Е, генератор сумен істеп кеттік. Қой, қой шай. Алдым, кеттік. Ебей. Е, Нұртас, бар суды құртып алмашы, тиіспе. Е. Нұртас, алып келші, өзім генератор жасайын. Алып келші. Е, так. Суды алып келші. Қайқа жасайын генераторды? Мына жерге жасасам болмай қалады, или бола ма? По идее болады. Пайди, майди. О, достар, мынаны қараңдар. Генератор жасап тастайсың ғой так. О, істелді, жиги. Сен ма? Иә. Смело. Е, Мына жерде- генератор болса ғой, хоть бір жазығын жамап тұрады ғой. Еще мына жерден блок алуыңа болады. И, бірақ криппер жарып кетеді мына жерді. Иә. Мына жерді басқа жаққа істеймін мен. Уа, өлем! Мына ағаш сындырып тастаңдаршы. Өлмейсің, Гука, никак. Никогда ты не умрешь. Потому что ты Ой. бессмертный человек. Эй! Сәбізді кім сындырды, Нұртас? Мен емес, мен асып жегем. Сүйек қайда? Сүйек қайда? 42 сүйек көз алдымда. Мен огородым не ішеді? Сен басындасың. Қой мұнда қайтадан соның бұл. Я қой неме? Күте тұршы. Кука? Что? Кука? А? Ей, сен огороды келесі серияда өсіп дамиды ғой. Көп сөйлеген қой. Кука, қой. Түс біз жасадық. Жұмсақ байқай қойып. О, что? Әйтеуір штау сәбізге көтерілді ғой. Кука, кука, қой мен. Суыңды. Міне. Қой. Маған оны қызықтырмайды. Қой. Суыңды қой. Смело, Әділ. Наңғасай. Онда суыңның айналасын мен огород еге беремін. Давай, давай. Еге берсей, смело ғой. Огород та болады. Не ол? Ана қардан үй жасайсың ана? Білмеймін. 63 қар бар. 63 қар жаса. Жерді дәуітіп алды. Мә, Әділ, сен үшін тағы да жер дәуітіп берейін. О, мынау ағаш өсірмейсің бе өткенше? Сәбіз неғып жеп сосын? Сәбізден басқа адам жоқ қой. Сәбізден басқа егін деген тауып берсей. Адаммен ше, жерге құйсаң, шөп өсіп шығады ғой. Әділ? Иә. Оны ойламаппын ғой мені. Давай, давай, давай. Мына жерге шөп өссін. О! Міне смело ғой, смело ғой. Пицца. Гүлді қисық өсе ма бірдеңе? Гүлдер сындырмасай. Не? Әдемі болып тұр ғой. Гүлді Сен сындырма. ағайсың ғой. Бір нәрсе қайтеді. Қайтеді. Гүлді сындырма. Йо. Гүлді сындырсаң мен сені сындырамын. Шынымен. Гүлді қиынға үйреніп отырсың ба? Гүлді қиынға? Берем ау, чо там? Чо там? Чо там? О! Мен, енді мен қазам, Мен мен қазам. Иә, иә, иә. Мен өлтіредім ғой. Давай, давай. Бек қазып беріп кете бе? Қазба, Лава шығады, қара. А, жоқ, су шығады, қара. Әділ өлтірмеші. Қара, су шығады. Кәме су алып алайын, су алып алайын. Екі шелек сосын ана нені огород жағыз. Ей, қашын әрі, мен қазам, мен қазам. Қасы, қасы. О, мен терезе жасайын. О, маған песок мінді. Ей, Нұртас, кетші, мен қазам. Сен қазғанда мен терезе жасаймын. Маған әлі песок. О, песок. Нұртас, ал үй. Ал мынаны. Сындыр оны. Әкел енді, Нұртас, менің бүкіл киркамды. Мә. Мен саған 10 кирка. Қуанышты. Барыңдаршы мен қазам, мен. Кел, мына екеуміз жабып қазып тастайық. О, маған песок керек. Бақ, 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 бақ. О, сөйтіп аламын. Ақыл маған песоктан бар. Ой, Кука, кете берші, содан қайтып беремін өзім. Мынау қайсы песок? Мынау. Жоза. Менде мынандай никтер бар. Аттың сауыты бар еще. Мынадан бір түрлі заттар сияқты. Менде динамит бар. Динамит не? Кука, баршы, мен саған апарып беремін ғой өзім. Кука, Аяқ киім. Кука, әкел менің екі динамитімді. Әкел. Төртеу менде. Әкел, екеуі сенікі, екеуі менікі. А? Топырақ беріңдерші. Кел. Не, сандықта ғой, сандықта киіп кетесің. Топырақ беріңдерші, жер. Не? Жер, жер. Не? Жер. Ой, тастайын деп жатырмын ғой, Нұртас. Қақсап жарамыш. Короче, достар, лайктан басып подписаться етіп кетейік. Әр жерде кімнің басы сандықты қойып кетті. Тинтин. А? Тинтин. Кәдімгідей тинтин шықты, мен тинтин сындырдым. Яғни. Байқа, содан бар ғой, жарылатындар да шығады. Иә. Нажимайте. Бәрін алып кеткен соларды. Куга, кет, мен сені істеген кезде саманы деп ақтармадым. Тағы да топырақ бар ма? Топырақ. Болды. Аяқ киім қайда? Басым. 15 топырақ бар. Кетіңдер, маған келмеңдер, осыдан келіңдер. Малсың лан, аяққа қайсың? Ағаш ек тастаған. Мен емес. Үй шағал жатырмын да мен. Куга егіп жүріп жаңа бері қарап. Куга молодец. О, динамит. Динамит сындырып алған. Менде жетістіктер бар әлі. Мото, достижение. Фото мен қазір атқа Ана мінемін. ПК-дашы бір достижениені орындасаң шығады ғой, мына оң жақта. Міне мына жерде шығады ғой, міне осы жерде Бізде ат жоқ па не? Шығады. Ё-моё. Сенде ер тоқым бар? Сондай не бар менде, короче. Ойбай. А, песок алды. Песок? Иә. 19 сәбіз бар ғой. Сен, менің огородымнан бар, сындырып кеттің бе? Иә. Басқасы өсе берсін, өсе берсін, өсе берсін. Мә, апарып өсіріп кет. Мә, саған артық аяқ киім. Мә, мә. О, сым берілді маған. Мә. Өз. Не бар ма? 64 дейді ғой, әділет. Топырақ бар ма? Топырақ. Кәдімгі жер ше. Әділет, сенде бар ма? Әділет. А? Жер бар ма, жер? Мә. Ой. Қуаныш, жері бар ма? Жоқ. Қош. Ей, кетіңдерші. Мына ағашты кім өсірді? Қуаныш, қош. Сындыр, мына ағаш. Менде жер, жер, жер жоқ менде. Қуаныш айттым мен. Ей, мен ағашты басқа ешкім жоқ. Отын жағып көресіз. Дос, мына ағашты сындырып тасташы. Менің жанымда тұрған бар ғой. Қуаныш, терезе. Мәндері. Біреуің, кеңдері, екеуіңе. Берем. Железный сым. Мәңдер. Қызыз қайдасың? Рахмет. Мә, красавчик, сен есеп жүрген. Саған бонусың. Не дейді Қуаныш? не қыласың? Жерді өйтпеймін бе? Жетпей қалды қар. Қар бар ма? Қар сандықта бар еді ғой. Соның бәрін алып кеттің ғой. А, бәрін қолдан сындыршы. Мына красный камень сындыр, қазір динамит жарып алады. Красный камень кім қойды, сындырыңдар. Қой өтірік айтпайсың. О, келіп! Ал, кішкентай зомби! Давай, зомби, зомби! Зомби! Мына іздеп тауып ұрып болған екен, мені өлтіреді ғой, ай! Өлтіріңдерші. Кактустың пенасын жасасам. Дү! Сандық шықты, көті құшарлы. О, динамит керек емес маған, бұны ала бер. Немене әңгіре? Мен бар. Жақтарым жоқ қайтып. Аха. Пестон. Мә, Нұртас, саған песок керек па? Песок керек емес, ма? Маған керек қой. Мына қарасаңдаршы, қарлы үй дайын ғой. Мынаны да өйтсем екен. Бірақ та өйтсем жетпей қалар. Менде нең бар? Мен тиіп кетті жынды. Өлтіріп қоямын бұл камень, өлтіріп. Анса алып бар ғой. Ей? Ой, Бізде жидік әлі ме? Жидіктен көп дүние жоқ қой. Ма, неше сандық жейді. Мен жай сандықтан ақ киініп алдым ғой. Ма. Чоғытамш жеги. Не хабар? Ей, Бука, мә. Мен сандыққа песок салып кеттім. Менде песок бар. Короче, қазір. Нұртас, Нұртас. Маған қарашы. Маған қарашы. Ей! Менде видео әлі жүріп отыр екен. 52 минут болды, короче. Достар, Менде видеоны сандық алып бар. Я, мынаусы не сәй? Ей, Нұртас. Мынаусы не? Ұрмай. Мен де қазайшы. Кетшей! Сен қазғанда мен... Мен вообще қазбадым. Келдің бе, сен қазғанда? Көмір бітті, достар. Көмір бітті, мен біраз жалғастыр екен. Нұртас ұра бермей жүрші. Сағат 8:35 болды. 36 деші. 35. Шүкір Алла, бақ бәрін, жастырмын бай шақтың дәптерін, онда атпадым. Аттанды алаш, алынды алаш. Менде ер тоқым бар. Жеги, кімге бас киім керек? Менде бар. Менде бас киім керек па? Шаш алатындар маған келіңдер. Мә. Ох! Мә саған, Нұртас. Мә. Аңғарасай, ей. Аңғарасай. Тағы бір тау ер тоқым шыққан ғой, сандықта. Так, енді маған кеудеше ғана қалды. Түгел киіну үшін. Менде бәрі киініп алғанмын. Мен киініп алғанмын. Менде. Ого! Короче, Жеги! Не? Содан скелет шығатын жасаймыз. Қой. Е. Қарға кіргіз, қарға, қарға. А? Қарға. Жоқ, өзім жасаймын. Әлі бір сандыққа сақ қойшы. Мә, мында қылыштан құйбашы. Скелеттің сүйегі бар, мә. Мә. О, мен осындай достар білесіңдер ме? Бір блокта жасап едім ғой. Естеріңде бар ма? Кімнің есінде бар? Лайктарым осында. Менің олд деген подписчиктерім біледі. Бұны гравий. Короче, осындай керек емес блоктарды аламыз, достар. И сосын бір өзіміздің тұратын жерден алыс жаққа. Ебать мен. Мен железный киркам қайда, кім алды? Мен емес, вообще жоқ. Алдыңдар ма ана? Сразу жіберіңдер. Өлтіріп кетемін мені. Өзіміз жақтан бүйтіп, достар, алыс кетеміз, алыс. Кім алды? Мен емес деймін. Мен емес, сен жаңа кирканы сынып қалып еді ғой, бір кирканы. Болды, таптым. Кім алыпты? Қолым таптым. Достар, осындай керек емес блоктарды аласыңдар. И өстіп тұрған жерлеріне бүйтіп алыстауларың керек барынша. И сосын бүйтіп мына жерді бүйтіп дәуітесіңдер. Ой, Мобтар фермасын жасау үшін. Өстіп, ой, ё-моё деп өліп қалатын болсаң болса белгілеңдер. Достар, өстейсіңдер. Бір, 4 блоктар істейсіңдер. Жасадың ба? Немесе өздерің Скелет жақтың жасадың ба? Жоқ, қоңан. Жаса, Мен енді жасап жатырмын. Достар, өздерің білесіздер, дәу немесе дәу емес дегенде ше. О! Натас. Десе. Ой, Багыда. Көрмей Натас, мен сені ірілеп қалсам. Мынаған қара, мынаған. Достар, өстейсіңдер. Немене? Аса, не, инвентарыңды ашып жатырсың. Мә, мынау маған керек емес. Мә, мынау мен жерді өтейін. 2, 3, 4, 5 блокқа көтересіңдер. Жерді өтейін. О, қара қоян. О, қара қоян жейді. Қара қоян. Бұлар қояндар асықпай жүгіре ма? Иә, мынаны қара. Осы 1.16 қуа ма бірдеңке? Мынаны қара. Мынаны қара. Мынаны қара, қара қоян. Барып жатырмын. Мен мынаны жасап тастайын мен. Нұртас, не істеп жатсың? Жерде өтіп жатырмын. Да өте берсін. Ой, желі. Кет. Маған достар, булыжникпен жасайық па екен? Жасамай тұра тұрайық. Жасашы, Кука. Скелеттерден бар ғой, садақ. Жасаймын ғой, жасаймын ғой. Жаса ғой. Жасайын деп отырмын мен. Нұртас, мында жер тұр ғой мынаның ішінде. Осындай керек емес блоктарды аласыңдар, достар. Чөппен де өткен несі? Ой, бәрі ғой. Керісінше қызық. Дәуесе болып десең. Қызық болады. Достар, өстейсіңдер, өстейсіңдер. Ішіне факел қоймайсыңдар, достар. Давай, давай, похуй. Қайда жасап жатсың? Похуй. Қаса, қаса, қаса. Похуй, похуй, похуй. Скелеттермен құрамыз. Короче, опыт көбейтесің, еще плюс оқ береді. И сосын не береді? Садақ. Жоқ, иә, садақ береді, сосын тағы да бірнеке береді. Сүйек береді. Мынандай керек емес блоктарды қойып жатыңдар. Иә, керек емес, артық жатқан блоктар бар ғой, соларды қойып жатыңдар. Пайдасыз блоктарды. Біраз менде бұндайлар жетіп жатыр еді. Сандықтан алып келдім мен керек емес блоктарды. Ой, Нұртас өзімен өзі құлап кеткен ғой. Астың басында бүкіл несі сындырып алыпты ғой. Бүкіл емес шығар, Мынау өтіп жатыр. Оқтама деп алды өзім. Гука, гука, гука. Ампылда. Динамит жарайын ба? Жарма, жынысым. Сәлем тастайын ба? Мына жақтағы сандықтарда дым жоқ па? Салмадым ба? Нұртас екеуміздің ойымыз бір жерден шығады екен. Нұртас, ана- 28 динамит бар, біреусін жарайшы. Қоңыр сарылды. Қай жаққа жарасың? Үйге. Нұртас, сен не істейсің? Мында керек емес блоктарды әкеліп қойып та, қойып та, қойып та. Сол бітіп жатыр керек емес блоктар. Мен кеттім бар. Бә, ана жерде өйтпейсіңдер ма ана? Барып жатқандағы жол не жоқ анау? Мына ана не істейсің? Нұртас, болды, дауысын азайта берсең болады. 1 сағат болды, видео құттықтай беріңдер, достар. Ой, қоңыр қоян шықты. Иә. Қаза бер, келді. Ана керек емес блоктарды лақтыршы. Ана мына сандықтың ішінде бар ма екен? Жоқ екен. Ана қара, әдемі көрініп түскен, ә? Әділ. Мен саған не дедім? Мен ғой. Мә, Нұртас, менде жетеу бар. Қазыпсың, бірақ алмай кетіпсің ғой. Өстіп жерде өтпейсің ба? Бірақ тез сынып қалды ғой. Е, мә, Гуга, керек емес. Давай, лапка. Песок. Ой, ё. Песоктан басқасын бер. Мә. Мә, айтып отырмын ғой, песоктан басқасын Мә. бер. Оны плитасын, плита. Есіктің өзіне қой. Міне, мынандай болды, достар, біз.